Қайырлығын эфирде есіл ақпарат жаңалықтар қызметі студияда Аяулым Жолмұқанова. Құқық қорғау қызметкерлерінің мерзімінен бұрын атақ шендерін беру тәртібі күшейеді. Көтермелеу арқылы атақтарды екі рет қана беру ұсынылып отыр. Еліміздегі құқық қорғау қызметін жетілдіру үшін жаңа заң жобасы әзірленген. Құжат мәжілісте талқыланды. Еліміздің құқық қорғау жүйесі осыған дейін талай реформаланған. 2011 жылы арнайы заңда қабылданды. Бірақ барлық органдар үшін кадрлық процестерді, қызметкерлерге қойылатын талаптарды бірдей ету қажет болған. Жаңа заң жобасына сәйкес қызметке қабылдау тәртібі өзгереді. Конкурс арқылы негізінен аға басшысы құрамдарға жеткілікті тәжірибе бар адамдар тағайындалады. Оларды стажировкадан өткізудің қажеті аз. Сондықтан заң жобасы конкурс бойынша тағайындалған кандидаттар үшін стажировканы алып тастауды ұсынады. Бұған дейін құқық қорғау қызметіне конкурссыз қабылдау құқығы өңірдегі бастықта болған. Енді мұндай шешімді тек орталық қабылдайды. Ал арнайы мемлекеттік орган қызметкері және әскерилер құқық қорғау органына кіру үшін тексерумен полиграфтан өтпейді. Әскери дәрігерлік комиссиясыз, тестсіз жай ғана ауыса салады. Бұдан бөлек көтермелеу ретінде мерзімнен бұрын атақ шендер беру тәртібі де күшеймек. Бір ай бұрын президент заңсыз қару айналымы бойынша талапты қатаңдату, билік өкіліне шабуыл жасап, заңды талапқа бағынбағандарға жауапкершілікті күшейту және күштік құрылымдардың шешім қабылдаудағы дербестігі туралы айтып, тиісті заңдарға өзгеріс енгізуді тапсырған. Мәжіліс спикері осы жұмысты ұзаққа созуға болмайтынын айтты. Сіздер маусымда немесе сәуір айында енгізесіздер. Ол одан кейін біз 42 айында қарала бастайды пленаркада. Одан сенат қарайды, бұл жылдың аяғына дейін, сонда президенттің тапсырмасын біз бір жылда бірақ орындаймыз. Сондықтан соның екінші оқылымда осы заңның ішінде бірге қарап жүру керек. Тездетіп. Құқық қорғау қызметін жетілдіру туралы заң жобасы мәжіліске былтыр күзде түскен. Жұмыс тобы 15 рет отырыс өткізіп, құжат бүгін бірінші оқылымда мақұлданды. Ал енді екінші оқылымға дейін депутаттық корпусқа қосымша үш заңды да жылдам қарауға тура келіп тұр. Өткен жаз аймақтың кейбір ауыл шаруашылық кәсіпорындарына ауыр тиді. Соның бірі Мамлют ауданына қарасты Токаревка ауылындағы Хуландой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жаздағы қуаңшылық астықтың бітік өсуіне кедергі болғаны анық. Биыл агроқұрылым мамандары құрғақшылықтың алдын алу мақсатында қар тоқтату жұмысын бастап кетті. Толығырақ тілшіміз Әміре Ақбатай тарқатсын. Қар тоқтату әдісі топырақта ылғалдың біршама қорын жинап, егіс өнімділігін арттыратын агротехникалық шара. Мамлют ауданына қарасты Токаревка ауылындағы Хуландой жеке шаруашылық серіктестігі ауыл шаруашылығы дақылдарының болашақ түсіміне қазірден дайындықты бастап кетті. Орталықта агротехникалық жұмыстарды жүргізу үшін МТЗ-82, МТЗ-90, Беларусь және К-700 тракторлары іске қосылды. У нас климат засушливый, резко континентальный. Осында агротехникалық амалды дәл қазір аса қажет деп санаймын, себебі солтүстік өңірлердің климаты күрт континентті болып келеді. Оған қоса өткен жаздағы аптап ыстықта қар тоқтату жұмыстарын жүргізуге себеп болып отыр. Серіктестікке тиесілі егін алқабының жалпы ауданы 2700 гектарды құрайды. Серіктестік үш аптаның ішінде 1100 гектар жерге қар тоқтатып үлгерді. Дегенмен мамандар жиналған осы жылғы қар массасының тек 30-35% ғана пайдалы екенін алға тартуда. На этом поле у нас мы планируем посеять пшеницу. Бұл алаңда біз бидай егеміз. Әрине егініміздің бітік болған қатты қалаймыз. Дегенмен сарапшылар осы жылғы қар массасының тек 30-35% ғана пайдалы екенін айтты. Бірақ қалай болғанда да қар тоқтату жұмыстары жемісті нәтижесін береді деген үмітіміз бар. Қазіргі кезде қожалықтағы барлық МТЗ тракторлары егістікте жұмысқа жұмылдырылған. Шаруашылық қар тоқтату жұмыстарын шамамен бір ай бұрын бастады және сәуір айын ортасына дейін жалғасады деп жоспарлануда. Әміре Ақбатай, Олег Касинов, жаңалықтар қызметі. Петропавлда 41 тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Оның 23-і бюджеттік, қалған 18-і коммерциялық. Қазіргі таңда Уәлиханов көшесінің бойында 3 және Первомай 2 көшесінде 1-9 қабатты үйдің құрылысы жүріп жатыр. Альфа Север жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Основания компаниясы мұнда жұмыстарды 2020 жылдың тамыз айында бастаған. Арнамыздың түсірілім тобы құрылыс жұмысының барысымен танысып қайтты.
Валиханов көшесінің бойындағы ескі үйлер сырлып, құрылыстың басталғанына біраз уақыт болды. Мәселен, мына жерде осы жылдың көктемінде 3-1-дей 9 қабатты үй салынып бітеді. Бір үйдің құрылысын Альфа-Север жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүзеге асырса, қалған екеуіне жауапты Основания серіктестігі өткен жылдың шілде айында 1-май 2 көшесінде 72 пәтерлі үйдің құрылысын қолға алған. Құрылыс өткен жылдың жазында басталды. Жұмыстарды осы жылдың шілде айына дейін аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Айтарлықтай қиындықтар жоқ. Мамандар жеткілікті, құрылыс материалы бар. Барлығы отандық өнім. Бұдан бөлек біздің серіктестік облыс орталығының Жасөркен шағын ауданында 2-18 қабатты, Береке ауданында 100 пәтерлі үйлердің құрылысын аяқтауға жақын. Қазіргі таңда мұндағы жұмыстарға 10 техника жұмылдырылған, 40-50-ге жуық маман еңбек етуде. Солардың бірі Максим Файфер. Жас жігіт өткен жылы Петропавл құрылыс экономикалық колледжін тәмамдап, бірден осы серіктестікке тас қалаушы болып жұмысқа орналасқан. Маманның сөзінше айына орташа 150-200 мың теңге жалақы алады. Бала кезімнен құрылысшы болғым келді. Өзімде үй салсам дейтінмін. Арманымның орындалып осы салада еңбектеніп жүргеніме қуаныштымын. Еңбек ақымыз істеген жұмысымызға байланысты жастарды құрылысқа келіп еңбек етуге шақырамын. Бұл үйлердің барлығы да ипотекалық несиеге бақытты отбасы және нұрлы жер мемлекеттік бағдарламалары аясында беріледі деген жоспар бар. Жалпы алдағы 5 жылда облыс аумағында мемлекеттік бағдарламалардың аясында 90-ға жуық көп қабатты үй салынады. Сонымен қатар оңтүстіктен көшіп келетін азаматтарға 1500-ге жуық жеке баспана тұрғызу көзделген. Майгүл Сейілбек, Ерлан Қалиев, жаңалықтар қызметі. Осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар еті осындай. Мен өздеріңізбен кешкі жаңалықтарда қайта жүздесетін боламын.